6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Тыңдаңыздар, тыңдаңыздар. Ерекше белгі іздеушілердің жиналысы ашық. Түгендеуді кім жүргізеді? Бәріміздің осында екенімізге сенімдіміз. Ей, Бұл-Бұлым, осының бәрі не үшін? Маңызды ештең емес. Бір сейттің ерекше белгісін алғаны жәлі жазған хатынан басқа. Не? Ол мұның жұп қайш екенін жазыпты. Демек, ол жақсы кеседі ме? Дәл солай. Ол үнемі жалғырығымен әбігерленіп жүруші. Оның өскенде атақты стилші боларында сенімдімін. Ол күземен айналысатын болса, Манхэттендегі жауап беру бөлімшесін кім басқарады? Бэпс емес екен анық. Егер ол ерекше белгісін алған болса, іздеуші бола алмайды ғой. Ой, сенікі жөн сияқты ғой. Оның бақыт екеніне қуаныштымын. Алайда күні бойы басқалардың жалымен алысқым келмес еді. Ерекше белгінің өздеріне ұнамай қалуы мүмкін екен ойламадыңдар ма? Жоқ, ол туралы ойламаппын. Уайымдама, Эпплблум. Сенің отбасыңдағылардың ерекше белгілері алмамен байланысты. Сенікі де солай болатын шығар. Түстелген алмалар, қышқыл алмалар, шіріген алмалар және құрт түскен алмалар бар. Не? Көмегің тимеді. Сүйкімді пони, сүйкімді пони, сүйкімді пони, сүйкімді пони, сені көп күтті. Сүйкімді пони, әлемге ғажайып нұрыңды түк. Риясыз күлкіме ерім, шын жүрекпен сыйларсың бізге. Түрлі оқиғаның, сән әніміз ғажайып, біздің әніміз болды. Сүйкімді пони, біз болайық біріміз бірге. My Little Pony. Достық жеңілмейтін күш. Гүлдену және қараңғылық. Ерекше белгінің қалай алуға болатыны туралы көп ойландым. Бірақ содан кейін не болатыны туралы тіпті елестете алмадым. Көп нәрсені ескермеппін. Ескермеген шығарсың, дегенмен саған керегі. Ерекше белгін алған кезде ол маған ұнамай қалса. Ал егер белгін алған соң мен барлығын ұнамай қалсам ше? Бұл ақымақтық қой. Ал егер іздеушілер ұрсысып қалсақ қайтеміз? Өйткені ол кезде іздеушілер болмаймыз ғой. Ал егер алма болмай қалсам ше, көшіп кетуіме тура келеді. Жетер енді, Блум. Сұрақтарыңның барлығына бір кеште жауап беріп үлгермейм. Бірақ... Және сені ешкім қуып шықпайды. Сенімдісің бе, Бұл-Джек? Әрине сенімдімін. Ал енді ұйықта. Кешке ойланудан таңертеңгі ойлану тиімдірек екенін көресің. Ұйықтай қойшы, сіңлім, жақсы көрем сені. Тастамаймыз сені, қасыңда боламыз. Жылаудың мәні жоқ, уайымдамашы сен. Ешбір өзгермейсің, белгіні алсаң да. Қандай белгі болмасын? Ұйқың қанып оянған қандай керемет. Таңғы ас. Дұрыс айтыпсың, Эпплджек. Таңертең әлде қайда жақсы болып қалдым. Кешке неге сонша уайымдағанымды білмейм. Көрдің бе, айттым емес пе? Жақсы ұйқы барлығын ретке келтіреді. Сонша неге күйгелектенгенің таңғалатын нәрсе емес. Не? Не боп қалды? Тағы бір пони ерекше белгі алғанға ұқсайды. Сен алар емеспін. Менің ерекше белгім бар. Менің ерекше белгім бар! Менің ерекше белгім бар! Басқаларға айтуым керек, менің белгім бұл... Ал бұл не? Мұның не екенін тіпті елестете де алмайым. Мен білемін. Демек, менің зейнетке шыға беруіме болады. Хе-хе-ху! Зарарсыздандыру? Бұл зиян кестер ме? Бұғар! Тромбондағы кез келген пони зиян кестерден құтыла алады. Мәселе маңызды нәрселерде. Бұрын соңды твит-термиттер туралы естіп бедің. Твит-термиттер? Тек сен сияқты зиян кестермен күресетін пони ғана. Электрлі есенгіреткіштердің эквестрияның жартысын жойып жіберуінен сақтай. Зарарсыздандырушы ма? Бұл қарапайым жұмыс емес. Арамыздағы ең күштеріміздің өзі алқапқа шығатын күнді армандайды. Уақытым келді. Енді сен менің орнымды басатын боласың. Әлғане?
орныңызды басам ба? Сөзімді қайталай бергенді қой да, бірден үйренуге тұрыс. Кешіріңіз, мұндайды мүлде күтпеген сияқтымын. Алаң болма, осындай белгі алғаныңа қарағанда бейімің бар екені анық. Бейімім бе? Ой, кешіріңіз. Сонымен қара, жұмысты жылдам істеуім керек. Олар сыртқа шыққан кезде сені шағымсыз есеңгіру күтеді. Тоқтаңыз, бұл нені білдіреді? Ай! Сындық, олар не құрлым алысқа ашса, күштелі сол құрлым күші өтседі. Не істеуім керек? Кері қара шақыру керек. Твиттер, миттер! Твиттер, миттер! Твиттер, миттер! Қоңыз! Сонымен, сен дайын сияқтысың. Қарағай мерекесі күні маған хат шығыс. Алғане сау бол. Тоқтай тұрыңыз. Бұл жұмыстың маңызды екеніне сенімдімін, бірақ өмірімінің соңына дейін қоңыз аулағым келмейді. Әй, ол қайда жоқ боп кетті? Солай, солай. Қара, жаңа қоңыз аулаушы пони. Зарарсыздандырушы. Әлбетте. Сенің ең нашар белгін алатыныңды біліп едім. Дегенмен мұның жақсы да жағы бар. Егер саған дос керек болса, оны ұстап алуыңа болар. Бұл күлкілі емес. Маған кел, досым. Доғарыңдар. Маған кел қоңыз, маған кел қоңыз. Менің досым боласың ба қоңыз? Өткені понилердің дос болғысы келеді. Не екенін білесіңдер ме? Менің белгім жаман емес. Сендер жамансыңдар. Ана ақымақ Тиара дұрыс айтады. Мұнда ерекше белгіні армандаған емеспін. Ендеше оны қалдырып қайтесің. Мұнда кім бар? Не деп тұрсыз? Егер ерекше белгі сонамаса, одан құттыл. Егер тұяғыңыз бен ерекше белгісін өшіруді білсеңіз, онда солай істеңіз. Бұл өте оңай істеледі. Бұл маңызды сиқыр екен. Ашылдар, ашылдарсыңдар. Ашылдар. Хош. Әкім, не болып жатыр? Apple Bloom, отбасыңды қаладан алып кет. Твиттер, миттер. Твиттер, миттер! Твиттер, миттер, маған келіңдер! Твиттер, миттер! Маған қарай ұшыңдар! Apple Bloom, мұнда не білдіріп жатырсың? Әлбетте, басқыншылықты тоқтатуға тырысып жатырмын. Мұнда тек зарарсыздандырушы ғана істей алады. Жылдам, қашуымыз керек. Бірақ бірден істеуім керек. Есіңнен адастың ба? Таңғыз! Эпплджек, түсімде не көргеніме сенбейсің? Үйқымды қандыруым керек болған сияқты. Көрдің бе? Не айтып едім? Жақсы түс барлығын орнына келтіреді. Соншама күйгелектенгенің таңғалатын нәрсемес. Не? Тағы бір пони ерекше белгісін алған қоқсайды. Тағы ма? Яғни, шынымен бе? Алақай!
сусын жасау, бұл енді жақсырақ. Неден жақсырақ? Маңызды емес. Жай, Твайлайт ханшайымның сабақтары бекер болмағанына қуаныштымын. Бәлкім достарыңа ерекше белгің туралы айту үшін бірден клубқа шапқылап кететін шығарсың. Бірақ кетпей тұрып, үй шаруасын... ...істе. Неменеге шаттанып жүрсің? Е, не болып жатып? Маңызды ештеңе емес. Жаңа ерекше белгімнен басқа. Бұл ғажап, ғажап. Сендер ерекше белгісін әл алмаған сияқтысыңдар. Жоқ. Мен де алмадым. Бұл ақылға қонымсыз екенін білем деген мен ерекше белгісін бірге алатын шығармыз деп үміттенгем. Мен де. Бірақ мен бәрі бір сен үшін қуаныштымын. Солай екен анық. Не істеу керек екенін білем. Қане жиналса шайық. Үшеуміздің тағы екі белгіні қалай алатынымызды ойластырайық. Мәселе мұнада ғой. Неде? Егер өз белгіңді алсаң, ерекше белгіз деуші бола алмайсың. Солай емес пе? Бэпсит секілді. Әйтсе де бұрышта тыныш отыраламын. Ал сендер не істейтіндеріңді ойланыңдар. Алайда ереже бойынша клуб тек іздеушілер үшін ғана. Солай екен ғой. Ендеше кейінірек келсем қайтет. Не үшін? Ол кезде де кіре алмайсың. Ереженің аты ереже. Енді дос бола алатынымызға да сенімдемеспін. Не? Суэтебел! Скуталу! Қойыңдаршы, қыздар! Ерекше белгімен тағы да қиындықтар туындады ма? Жоқ, яғни өзімдікін алдым, ал достарым алмады. Енді қиындыққа тап болдым. Меніңше ерекше белгімен қиындықтар қатар жүретін секілді. Солай шығар. Яғни ерекше белгім болмаса, қиындықтарым да болмас еді. Жақсы, әміріңе құлдық. Сәлем, Апл Блум. Бізді неге шақырдың? Белгілері жоқ, понилер бір жерде кездесулері керек қой. Жалпы алғанда, Апл Блум, екеумізді ерекше белгі алдық. Рас па? Қане олар? Білесің бе, мұны сөз қылуға уақытымыз жоқ. Және ескі клуб үйінде сандалуға уақытымыз жоқ. Енді біздің міндеттеріміз бар. Бірақ кейіндірек кездесуімізге болар. Көп уақыттан соң. Тоқтаңдар, күте тұрыңдар. Белгімді қайтаралам, солай шығар, яғни бір рет қайтардым ғой. Бір секунд күте тұрыңдар. Өтініп сұраймын, мұнда не болып жатыр? Таңғы ас! Эппл Джектің ойлағанында үйқы емдей қоймайтын секілді. Эппл Джек, ұйықтап тұрған соң жақсарып қалатынымды айтқан едім, бірақ әлім одан сайын нашарлап кеткендей. Айттым ғой, жақсы ұйқы барлығын реттейді. Соншама күйгелектенгенің таңғалатын нәрсе емес. Не? Не дегенімді естімедің бе? Мен тұрысып көрдім. Сонымен бізде мұнда не бар? Ол не әже? Не болып жатыр? Ештеңе. Дұрыс па, Эппл Джек? Ештеңе емес. Дұрыс па, үлкен Мак? Түсінесің бе, Эппл Блум? Бар мәселе сенің белгіңде. Енді не болады? Ендеше, мұның не емес екенін айтайын. Бұл алма емес. Жоқ. Не? Ал жанымызда алмасы жоқ пониге орын жоқ. Жоқ. Кетуің керек. Мұнда тұра алмайсың. Бірақ бұл менің де үйім. Аты жөніңді өзгертуіңе тұра келеді. Меніңше, жай бұлым деген жағым дестілет. Келсесің бе, Эппл Джек? Жақсы, бұл енді
ерекше белгі алмағаныма қуанамын деп ойламаппын. Бұл не? Ерекше белгілерін көргім келмейді ешқашан. Сонша жылдам оралдың ба? Тыңда, маған қарсығандай секір қолданғаныңды білмейм, бірақ дереу тоқтат. Ұқтың ба? Тоқтат! Мен сені де, басқа біреуді де секірлаған жоқпын. Сенің тілегіңді орындадым. Мені неге жайсыз түстермен қинайсың? Саған белгілерің ұнамаған соң көмектестім. Достарыңды жоғалтқын келмеген соң көмектестім. Отбасыңда қиындықтар бар болса да көмектес алатыныма сенімдімін. Көмегіңнің қажеті жоқ. Мені жайыма қалдыр. О, Эппл Блум, өз көлеңкеңнен қашып құтыла алмайсың. Шайым, менің көлеңкем бе, ол нені білдірек? Бұл менмін бе? Яғни мұны өз-өзіме істедім бе? Дұрыс айтасың, Эппл Блум. Бұл сенің түсім. Егер үнемі ұйықтап жатсам, неге оянбайым? Кейде бірдеңені қатты уайымдаған кезімізде, үрейдің кесірінен жайсыз түстер көреміз. Блум, ерекше қорқатын бір нәрсең бар ма? Айтшы. Бар. Ерекше белгін алуды уайымдап жүрмін. Олай болса, бұл кіммін деп уайымдаумен бірдей. Ерекше белгінің мәні осында. Егер өз-өзіңді қабылдай алмасаң, өмірің жайсыз түске айналады. Егер өзіме ұнасам, басқа понилерге де ұнаймын ба? Әрине. Және ерекше белгімнің қандай екені маңызды емес? Дәл солай. Бірақ бұл оңай ғой. Өз ерекше белгісін уайымдайтын жалғыз понимін. Солай ма? Олай демес едім. Бұл оңай түн болмады. Бірақ менің ойымша мұны тоқтататын кез келді. Айхан Шайым! Бүгін түнде барлығын қатты уайымдадыңдар. Және Эппл Блумның оянбай тұрып сендермен бөлісетін нәрсесі бар. Біз әлі ұйықтап жатырмыз ба? Керемет! Олай болса, ұйқыдағы ерекше белгі іздеушілердің жиналысын ашық деп жариялаймын. Бәріміз Бэбстің ерекше белгі алғанын естіп қатты уайымдадық. Әйтсе де, өзіміздің ерекше белгілерімізді алмай тұрып, жайсыз түстер көріп уайымдадық. Мен де. Және біз аздап қорықсақ та, ерекше белгі басқалардың бізге деген көзқарасын өзгертпейді. Бәріміздің бір нәрседен қорқатынымыз қандай жақсы болды. Осылайша бір-бірімізге болмысымызды сақтауды ұмыттырмаймыз. Ерекше белгілеріңді алған кезде сенімді болыңдар. Олар сендерге мінсіз лайық болады. Дәл солай. Бэбсте біз сияқты қорқып уайымдады деп ойлайсыңдар ма? Таптым. Қане оған арнап сәлемдеме жинайық. Сонда ол жалғыз емес екенін түсінеді. Бэбстің іздеуші болмағаны үшін дос емеспіз деп ойлағанын қаламаймыз. Бірақ оянғанымызды күтейікші. Табылған ақыл. А!
жылаудың қажеті жоқ, уайымдамашы сен. Белгі мен өзгертпейді, қандай ол болса да. Бұл понидің жағдайы жақсарып қалған сияқты. Тіпті елестете де алмайсың. Көрдің бе, саған не дедім? Жақсы ұйқы барлығын дерлік жөнге келтіреді. Бәлкім солай шығар. Түстің қатты шаршататыны өкінішті. Фильм Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясында аударылып дыбысталды. 2023 жыл.